Жақын күндері дарынды балаларға арналған облыстық спорт мектеп-интернаты пайдалануға берілме. Қазір дайындық жұмыстарының қызған шағы. Кешенге спортты құрал-жабдықтар орнатылуда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметіндегі брифингте облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Әсия Аманбаева айтты. 2017 жылдың соңынан бастап спорт түрлерін саралау жүйесі іске қосылды. Оның басты мақсаты сыбайлас жемқорлықтың алдын алып, бөлінген шықтың қамту, спортшылардың дайындығын жүйелеу. Осы аралықта өңір спортшылары қатысатын жарыстар біріздендірілді. Бұл жүйе спорт резервін дайындауда өз жемісін беруде. Ауыл спорты да жақсы дамуда. Мәселен, Ақжайық, Тасқала, Жаңақал аудандарында көкпір, аударыспақ, теңгелу, жамбатудан секциялар ашылса, Бөрілде ұлттық жекпе-жектен, теректіде асығатудан орталықтар жұмысын бастады. Ізгердіс аудандарда спорт кешендерінің ашылуымен қарқын алмақ. Екі ауданда, Жәнібек пен Жаңғала аудандардан да үлкен спорт кешені басталды құрылысы. Келесі жылы бұл құрылыстың аяқталуы жоспарлау отыр. Бұл жақсы типтік спорт кешені, көптеген спорт түрлері қамтылады және облыстық деңгейдегі үлкен жарыстарды өткізуге болады. Сондай-ақ келесі жылы 2020-2021 жылдары басқа аудандарда, бұның ішінде Касталовкада, Шыңғырлау, Тасқала және Ақжайық аудандарында жоспарлау тұр. Облыс спортшыларының жетістіктері де бір төбе. Жалпы бұл түрлі деңгейдегі жарыстарда батыс қазақстандықтар 743 медаль жеңіп алған. Оның 245-і алтын, 201-і күміс және 297-і қола алқа. Өңір спортын дамытып жүрген спортшылар әрқашан қолдауға ие. Бүгінде үздік спортшыларды жоғары нәтижелерге ынталандыру мақсатында 181 спортшыға және 68 жаттықтырушыға ақшалай төлем жасалады. Брифинг барысында басқарма басшысы әлеуметтік желіде қызу пікірталас тудырған үш өсек мәселесіне де тоқталды. Бұл ақпарат бір жақты берілді. Бізде ұлттық спорт түрлерінен балалар жасөспірімдер спорт мектебі бар. Бұл жерде жаңағы айтылған үш есектен басқа бізде 37 ат бар. Бұл есектер бір кезде бұл меценаттар әкеліп сыйлап кеткен кішкентай балдарға жаңа үйренсін деп. Бұл есектер жаңа бәрі индентаризациясына өтіліп, бүгінгі таңда оның барлығы тамағы барлық қарастырылған. Бұрында ол деген әлгі бір даладан келіп бір жүрген есек емес, ол жаңағы өздер бар, инвентаризациямен өтіп тұр. 37 атымыз бар. Бұл жерде жаңа ұлттық спорт түрлерін дамытуға толық жағдай жасалып отыр. Жуығарада дарынды балаларға арналған облыстық спорт мектеп-интернаты пайдалануға беріледі. Бұл да өңірдегі спорттың өрісін кеңейтуге зор мүмкіндік. Қазір дайындық жұмыстары жүргізілуде. Кешенге спорттық құрал-жабдықтар орнатылуда. Рауан Дели, Алтынбек Тынышқалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.